Сәлеметсіз бе, көрермен! Бүгін мен сіздерге Жанболат пен Жазира туралы қысқаша мәлімдеме айтқым келеді. Қазақстандық белгілі жұлдызды жұп Жанболат пен Жазира «Төртеу түгел» бағдарламасында дағдарыс кезінде бастан өткендерін баяндады. Бізде де бір дағдарыс болды. Ондай жағдай әр отбасында болады. Жанболат маған бір нәрсе айтып еді, мен қылт етіп күйзеліске түсіп кеттім. Ешқандай айқай-шу, ұрыс-керіс болған жоқ. Сонда менің жан дүнием: «Жазира, өзгер, өзгермесең ажырас», – деп сөйледі. Ал санам: «Бәрі дұрыс қой, не болды сонша?» – деп ішкі даусыммен арпалысқа түсті. Менің алдымда екі таңдау тұрды: не ажырасамын, не өзгеремін. Жанболатқа келіп: «Мен өзгеремін, мұнда сенің ешқандай кінәң жоқ. Сен менің алдымда не айтсаң да, соны істеп, сенің рұқсатыңсыз ешқайда шықпай, өзімді тек жұмысқа арналған әйел сияқты ұстаппын», – деді. Біздің жұмыстан қолымыз босай сала отбасымызға, туған-туыстарымызға қарызымыз.